200-ден астам қазақстандық Польшадан елге аман-есен оралды. Оларды Варшавадан арнайы чартерлік рейстің бортында тасымалдаған. Барлығы 207 жолаушы. Олардың басым бөлігі Еуропада оқитын студенттер. Сондай-ақ отандық әуе тасымалдаушылар біздің отандастарымызды Түркиядан, Грузиядан және Ресейден жеткізеді деп жоспарлануда. Еуропада карантинде жатқан қазақстандық студенттердің жағдайы жайлы келесі материалда. Коронавирус оқуға кедергі емес. Карантинге қарамастан шетелде білім алып жатқан қазақстандық студенттер осындай пікірде. Олардың дені Еуропа елдерінде. Ондағы жоғарғы оқу орындарында қашықтықтан оқуға барлық жағдай жасалған. Сондықтан болашақ бағдарламасымен барғандардың басым бөлігі өз оқу орындарында қалды. Наурыз, сәуір, мамыр аралығында Қазақстанға 104 стипендия егері оралат деп жоспарланған. Айта кетейік, Қазақстандағы және олар оқып жатқан мемлекеттердегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты студенттер арасында күнделікті сауалнама жүргізіледі. Қазіргі таңда 33 студент елге оралуға дайын екенін айтқан. Олардың 26-сы Ұлыбритания, 6-уы АқШ және 1-уі Ирландия Республикасының студенттері. Галия Маратова Ұлыбритания университеттерінің бірінде білім алады. Коронавирустың таралуына байланысты жақында елде карантин жарияланды. Сондықтан білім ордалары онлайн оқытуға көшті. Дегенмен қашықтан оқу қазақстандықтардың көңілінен шықты. Менің факультетімде, менің университетімде сабақ ресми түрде өткен аптада аяқталған. Кейбір факультеттерінің сабақтары әлі жалғасуда. Тек қана бір ғана өзгеріс бар, ол бүкіл сабақ онлайн жүріп жатыр. Себебі профессорларды, студенттер де үйден қатысады. Сонымен қатар бүкіл кітап, не керекті материалдардың бәрін онлайн түрде табуға болады. Оның бәрі ашық, бәрі жарияланған. Сонымен қатар біздің емтихан тапсыру мерзімі де өзгерді. Себебі кейбір студенттер Ұлыбританиядан кетіп жатқанына байланысты университеттер бізге тағы да бір-екі апта қосып берді. Себебі уақыттарын көбірек болсын осы асайменттерді және керекті жұмыстарды уақытымен тапсыру үшін. Және де ешқандай негативті әсер болмас үшін осындай шара қолданды. Айта кету керек, студенттердің елге қайтуға құқығы бар, бірақ көбі карантинге қарамастан білім алып жатқан жерінде қалуды жөн көрген. Ал өз отанына оралғысы келетіндерді әуе компаниялары тасымалдауға дайын. Мысалы, жақын арада Скат компаниясының рейстерімен Ресей, Грузия және Түркиядағы қазақстандықтар ұшып келеді. Ал Air Астана, Ұлыбритания, Корея, Малайзия, Германия сынды мемлекеттерден отандастарымызды қайтаруға дайын. Ғазиза Мұхамеджанова, хабар 24.